Тоқырау жылдарының қандай сипаттарын білесің? Кеңестік идеология жайлы не естідің? Халық жаңа жүйеге қалай қарсылық көрсетті? Ауғанстанға әскер кіргізу тарихи қателік пе? Ауған соғысының зардаптары қандай? Целиноград оқиғасы туралы не білесің? Осы сұрақтарға жауап берейік. Тоқырау жылдарының қандай сипаттарын білесің? Тоқырау жылдарындағы қоғамдық саяси өмірге тән белгілер. Идеологиялық бақылаудың күшеюі, саяси режимді жекешелендіру, демократиялық қозғалыстарға тыйым салу, коммунистік партияның үстемдігі, партияның қоғамдағы рөлін күшейту, басқарудың әкімшілік әдістеріне көшу, қатал тәртіпке оралу, неосталинизм, геронтократия. Кеңестік идеология жайлы не естідің? Кеңестік идеология кезінде көркем шығармалардың тақырыптарын қадағалау мақсатымен мемлекеттік тапсырыс жүйесі енгізілді. Көркем шығармалардың тақырыптары алдын ала бекітілді. Көркемдік талғамы жоқ ескерткіштер көбейді. Кеңестік идеологияға қарсы келетін шығармаларды сақтау мен тарату ұлттық қауіпсіздік комитеті мен партия тарапынан қатаң бақылауға алынды. Басқаша ойлайтындар қуғынға ұшырады. Халық жаңа жүйеге қалай қарсылық көрсетті? Мәскеуде жас тұлпар ұйымы құрылды. Ол саяси ағартушылық қызметпен айналысты. КОКП-ның ресми идеялық бағытына қарсылық көрсетуші диссиденттер пайда болды. Неміс автономиясын құру идеясына қарсы шықты. Олжас Сүлейменовтің «Аз ия» кітабының шығарылуына тыйым салынды. Ұлттық ерекшелік пен мәдениетке қауіп төнді. Ауғанстанға әскер кіргізу тарихи қателік пе? Кеңес одағы 1968 жылы Чехословакияға, 1979 жылы Ауғанстанға өз әскерін кіргізді. КОКП және КСРО басшылығы Ауғанстандағы 1978 жылғы сәуір төңкерісі нәтижесінде билікке келген халықтық демократиялық үкіметті қолдап, көршілес елдің социалистік бағытпен дамуын көздеп, халықаралық әскери жәрдем береміз деген желеумен оның ішкі істеріне араласты. Ауған соғысының зардаптары қандай? Ауған соғысына Қазақстаннан 22 мың адам қатысты. Оның 761-і қаза тапса, 21 адам хабарсыз кетті. Бүгінгі таңда Қазақстанда 10 мыңға жуық ауған соғысының ардагері бар. Олардың 3 мыңдайы мүгедектер қатарында. Целиноград оқиғасы туралы не білесің? 1979 жылы 16 маусымда қазақ жастары Қазақстан бір тұтас және неміс автономиясына жол жоқ деген ұранмен Целиноград қаласының орталығындағы Ленин алаңына жиналды. Олар Қазақстанның көп ұлт мекендейтін республика екенін және мұнда неміс автономиясының құрылуына жол бермейтіндерін айтып, қазақ жерінің бір тұтастығын бұзбауды талап етті. Ақырында талап орындалып, Қазақстанда неміс автономиясы құрылмайтын болды. Қазақстан бөлінбейтін болды.